Еліміздегі әрбір төртінші азамат соттың табалдырған тоздырумен жүр. Бұл туралы сала мамандары мен зиялы қауым бас қосқан арнайы форум барысында айтылды. Шара барысында сондай-ақ бітімгерлік қызметтің тиімділігін арттыру үшін атқарылуы тиіс жұмыстар пысықталды. Бүгінде еліміздегі сот жүйесінде 3 миллионнан астам арыз тіркелген, яғни 6 миллионнан астам қазақстандық соттың табалдырығын тоздырумен жүр. Соңғы кездері ата-ана мен бала, тума-туыс, бауырлардың арасында бітіспес даулар жиілеп барады. Бұл ұлттық тұтастығымыз бен ауызбіршілігімізге іштен төнген қауіп. Аталы сөзге тоқтаған халық үшін үлкен сын. Сотқа келіп, яғни ресми органның алдында өзінің туысқанына, туғанына, бауырына, досына, жерлесіне аузына келген сөзді айтып, күр сөзді тоғып тұрған адамдардың арасында достық, татулық, бірлік туралы әңгіме қала ма? Әрине жоқ. Әрбір жанияға мына мәселені түсіндіріп жеткізіп айтыңыздар. Елдегі халыққа нау соттасудың, дауласудың арты жақсылық апармайтынын түсіндіріңіздер. Соңғы 5 жылда сотқа түскен арыздар саны 2 есе өскен. Даугестік деңгейі әсіресе біздің өңірде өршіп тұр. Соттасушылар облыс халқының 5,2%-ын құрайды. Өткен жылы облыстық сотқа 33 мыңнан астам арыз түсіп, 500-ге жуық іс қаралған. Дені әлеуметтік сипаттағы мәселелер. Елімізде әрбір үшінші отбасының шаңырағы шайқалып, неке бұзылуда. Сонда орта есеппен әр отбасында 2 бала деп алсақ, бір жылда 100 мыңнан астам бала әкеніне ана тәрбиесінен айрылып, әлеуметтік тұрғыдан аз қорғалған жетім балалардың қатарларына қосылуда. Батыс Қазақстан облысында 2017 жылы 2647, 2018 жылы Алтайда 1197 отбасының шаңырағы шайқалып, жылына 5 мыңға жуық бала отбасында толыққанды тәрбие алмауда. Заманына қарай адам дейміз, алайда сол заманда жасайтын адам екен естен шығармаған жөн дейді мамандар. 90 рулы елдің дауын 9 ауыз сөзбен түйіндеп отырған дана бабаларымыздың бітімгерлік саясаты бүгінде медиаторлық қызметке жүктелді. Өңірде 200-ден астам медиатор бар десек, Алтайда олар 800-ден астам даулы мәселенің оң шешілуіне ықпал еткен. Мәміле алаңын құрудағы әуелгі мақсат та сол болатын, жағдайды ушықтырмай, екі жақты ымыраға келтіру арқылы істі сотқа жеткізбей ақтындыру. Алғаш болып біздің өңірде құрылған медиаторлар одағы бітімгерлердің өзара тәжірибе алмасып, білім-білігін шыңдау үшін маңызды алаңға айналып келеді. Мына татуласуда біздің мемлекет органдарында атқаратын рөлдері ерекше. Өйткені біз азаматтық қабылдауды жүргізіп жатқан кезде бізге даулы мәселелермен келетін кісілер көп. Аудандық әкімдіктерге келетін кісілер көп. Міне осы даудамайды сотқа жеткізбей-ақ өзіміздің құзыретіміздің шегінде шешіп отырсақ, біз мәселенің көп шешілетініне көзіміз жетеді. Қазақ қоғамында құқықтық институт әу баста болған. Қасымханның қасқа жолы, Есімханның ескі жолы, Тәукеханның жеті жарғысында тараптардың істі бидің төрелігіне жеткізбей, дау түйінін өзара ымыраға келу арқылы шешуі құжат жүзінде бекітілген. Бұрын тек қана екі дау болған екен. Жер дауы, жесір дауы. Басқа дау болмаған. Ал енді қазіргі дауларды тіпті санап болмайды. Бұның себебі не? Бұның басты себебі мына мирасқорлық, дүниеқорлық, мансапқорлық, көреалмаушылық. Міне осындай жағдайларды бізге қазір алдымызға келіп отыр. Бұл өте қауіпті. Қазақтардың арасындағы дауды шешуге қазақтың өзінің ұлттық мына құқықтану соны біз пайдалануымыз керек. Қызметтің мұндай түрі қос тарап үшін де тиімді болмақ. Біріншіден азаматтар алтындай уақыттарын үнемдейді, баж салығынан босатылады, әрі сот кезіндегідей адвокаттың қымбат қызметіне шығындалмайды, және ең негізгісі істі болғаны туралы ақпарат өмір баяныңызда көрсетілмейді. Қазірдің өзінде 155 ауылдық округте медиация кабинеті жұмыс істеуде. Халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы да бітімгерлердің көмегіне жүгінуге болады. Медиаторлық қызмет дейтін бұл нағыз мына рухани жаңғырудың нағыз өзі. Осыған мен енді 12 жылдан бастап ауылдық округте, Тау ауылдық округінде медиатор болып істеп жүрмін. Енді ауылда, ауылдың іші енді қазақы жер, сыртта тұрған біреудің су құятын бетонын алып кеткен, апарып металлонға тапсырған, сондай-сондай бір екі іс қарадым тек қана осы биыл. Тағы бір жаңашылдық келер жылдан бастап азаматтардың сотқа дейін медиатор қызметіне жүгінуі заңмен талап етілуі мүмкін. Мамандар бұл өзгеріс сала жұмысын ширатып, елбасы айтқан сот жүйесі жүктемесін 50% орындауға мүмкіндік береді деп сенеді.
Назерке Тоғжан, Рустем Ишанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.